Сәлем, достар! Видеоны бастамас бұрын айта кететінім, осындай канал, қызықты канал деп айта кететінім, міне, Нима Каз. Достар, бұл маған қызықты канал, сіздерге де қызықты канал болады. Қаншама видеолар түсіріп отырады әртүрлі ойыннан. Ол 20 подписчикке жеткісі келеді. 20 подписчиктен кейін, жеткен соң, әрине, стрим көріп тұрғандайсыздар. Және де каналына тіркеліп кетейік. Міне, достар, воскрешение ойнаймыз, пинг 999. Қуанышты жағдай, ол Ютубқа қайтып келгені. Және де, достар, міне, Дэдпул өзінде IB. Достар, жаңа ойын World War Heroes, Free Fire Battlegrounds ойнап көрейін. Міне, достар, қызықты видеолар болады мұнда. Видеоларын көріп, лайк басып кетіп, жай ғана каналына тіркеле салыңыздаршы, достар. Хотя бы 20 подписчикке дейін көтеріп беріңіздерші, достар. Сіздерге ол риза болады. Ал, достар, ендеше видеоға кеттік. Барлықтарыңызға сәлем, достар! Бүгін сіздермен Ади ютубер. Достар, мен осы видеома лайк басып кетіңіз деп. Достар, бүгін айта кететіндей видео не? Маған қаншама челлендж, сұрақ жауап, осы видеоның комментіне жазып кетіңіздер. Қуана қуана қабылдаймын, каналдарыңызға тіркелемін, видеоларыңызға лайк басып, сөзімді беремін. Только осы видеоға лайк басып және комментарий жазып кетіңіз. Мысалы, сен нешедесің, қай қалада тұрасың, қай мектепте оқисың дегендей комментқа жазып кетіңіз. Және де челлендж, мысалы, челлендж: үлкен чипсы сатып ал, мороженое же, досыңа бір нәрсе сыйлық сыйла дегендей. Достар, сондай маған челлендждер жіберіңіздер, мен қуана қуана қабылдаймын. Және де, достар, жаңа видео шығады, мен CSGO ойнау, CSGO, CSGO, CSGO. Ол видеода, әрине, қызықты болады және де читерствосын көресіздер. Читерство деген әдіс үйрететін боламын. Ал, достар, бұл сіздермен болған, білесіздер, Про.